Жуырда ғана 3-ші мегаполистегі Мирас пен Орда университеттері бас лицензиясынан айырылған болатын. Осыған орай аталған жоғары оқу орындарының студенттерін қабылдауға Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан университеті келісіп отыр. Білім ордасының проректоры студенттер қазіргі жазғы каникул кезінде ауысып келуге толықтай құқылы екенін жеткізді. Біздің өзіміздің университетте білесіздер, біз үлкен университетпіз, білімгерлеріміз саны көп. Сонда да болса, егер осы университеттің студенттері біздің университетте оқиым, ауысам деген өтініштерін білдіріп жатса, біздің университет банағы мемлекеттік университет, министрлікке қарасты университет ретінде осы барлық әлеуметтік жағдайларды ескере отырып, студенттерге қабылдауға дайын. Сонымен қатар лицензиясынан айырылған университеттің мемлекеттік грант иегерлері білім ордасын ауыстырған жағдайда олардың жеңілдіктері жойылмай толықтай сақталады дейді. Оңтүстік Қазақстан университетінің бірінші проректоры, ал ақылы бөлімде оқитындар бірінші оқу жылында бұрынғы университеттің оқу ақысын төлеуіне құқылы. Спортта интеллектуалдық тұрғыда жетістікке жетіп жеңілдік алған және әлеуметтік аз қамтылған отбасылардың жағдайы жаңа оқу орнында да жоққа шығарылмай өз құқықтары сол күйінде сақталады.